Атырауда халықаралық деңгейдегі марафон өтті. Спорттық шараға еліміз бен шет мемлекеттерден барлығы 3000-ға жуық адам қатысты. 150-ден аса желе 42 шақырымды бағындырып, 1000-ға жуық ерікті 10 шақырым жерде жүгіріп өтті. Ал қала тұрғындары мен қонақтары 4500 метрлік жарыс жолында бақ сынады. Сәйкесінше ауқымды додада оза шапқан жүректерге бағалы сыйлықтар табысталды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, марафон келер жылда жалғасын таппа, ол кезде 5000-ға жуық адам қамтылады деп жоспарлануда. Мен осылай 10 рет қатысуым, осы жақсы результат көрсетіп, оның тренерімнің, Оралғасының старшысы, үлкен тренер, аға тренерімнің арқасы деп ойлаймын. Керемет әсердемін, осы спортпен шұғылданғаныма 10 жыл. Жасым 57-де, жайық жағасындағы жарыс жолымен жүгіруім ерекше болды. Ұйымдастырушыларға рахмет айтамын.